Арқалық қаласының аумағында ірілі ұсақты 18 ауыл бар. Соның тең жартысы бүгінде орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Биыл тағы 3 елді мекен сапалы ауыз сумен қамтылмақ. Одан бөлек жыл аяғына дейін Ашу тасты және Аңғар ауылдарының су құбырын жаңарту көзделіп отыр. Фурманов арқалықтағы тірек ауылдардың бірі. Мұндағы халық бұрын тасымал суды тұтынған. Қазір өркениет игілігінің рахатын көріп отыр. Пайдаланылған қатлағаннан әкелетінбіз. Қазір жақсы, енді су кіріп тұр, бізге ешқандай проблема жоқ. Қалаға бармай отырғанымызда сол, енді пока ауылда тұрғымыз келеді. Осы жерде өсіп өндік. Фурмановта 1500-ге жуық халық тұрады. Мектеп, мәдениет үйі, балабақша сияқты әлеуметтік нысандар қалыпты жұмыс істеп тұр. Олардың барлығы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Бұрын мысалы далаға бөшке қойып, бөшкеге ол тракторге мысалы 5000-10000 теңге ақша беріп амалдаған. Қазір мына любой үйге барсаңдар қазір су ағып тұр. Міне ыстық жылы су. Мұнда су тарифі басқа өңірлерге қарағанда төмен. Бір текше метріне 30 теңге ғана төлейді. Қалған бөлігі бюджет есебінен субсидияланады. Население стабильно. Тұрғындардың көші-қоны тұрақтанды. Қазір ешкім кеткісі жоқ. Қайта көшіп келіп жатқандар бар. Келер жылы тағы бір ауылға орталықтандырылған су жүйесін тарту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда проект жүргізіліп отыр. Ол Молодежный ауылына су құбырын жүргізу. Аламыз біз осы жылдың аяғына дейін сараптан 10 қорытындысын аламыз. Содан кейін осы жұмысты келесі жылдары жүргіземіз бе деп жоспарлануымыз. Ал облыс бойынша биыл 19 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылады. Соның нәтижесінде ауылдардың сапалы ауыз сумен қамтылуы 87%-ке жуықтайды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.